Орта жүз арғының Атығай руынан шыққан атақты 25 әнінің ақын әнші әрі шешен би аға Сұлтан Зілқара Байтоқаұлының зираты сакралды орындардың қатарына енуі мүмкін. Мазар Есіл ауданы Покровка ауылының маңында орналасқан. Алдағы уақытта Зілқара шешеннің ұрпақтары мазарды қоршап, ескерткіш қойып, кесене тұрғызбақ. Мұнымен қоса Петропавл Жезқазған тас жолының бойында белгі тас орнатуды жоспарлап отыр. Алхамдулиллахи раббил аламин ар-рахманир рахим малики яумиддин ияка нағуду ва ияка нестағин. Бұл 1761 жылы дүниеге келген орта жүз арғының Атығай руынан шыққан атақты 25 әннің авторы ақын әнші әрі шешен би аға Сұлтан Зілқара Байтоқаұлының зираты Есіл ауданына қарасты Покровка ауылының маңында орналасқан. Хураске Шәріпбиденов оның тікелей ұрпағы. Бабасының елді аузына қаратқан шешен халықтың басын қосқан, төрелігін әділ айтқан би болғанын мақтанышпен айтады. Зілқара шешен аға сұлтан болып Көкшетау дуанында көп жыл ел билеген, екі тілге де жүйрік болған екен. Үкіметке жақсы қызмет еткені үшін дворян атағын подполковник шенін алыпты. Біз төртінші азадан қосыламыз. Менің әкем Қабдолла, Шәрібеден Есенбек, одан кейін Жылғара. Жылғара Байтоқаұлының сондай керемет саясаткер болған адам дейді. Әкейдің айтуына қарағанда бұл кісі мынау қара халықпен де үлкен басшылармен де сөз таба білген сондай өте саясаткер адам. Соның арқасында хан тұқымыменен аға сұлтандықты алу себебі сол ғой деп жай өзіміз ойлаймыз. Зілқара Байтоқаұлының ақындығы да бір төбе, шешендігі де ауыз толтырып айтарлықтай. Сегіз қырлы бір сырлы азамат болған дейді Зілқараның ұрпағы Бегайдар Рамазанов. Жақсы десе жан сүйінет, жаман десе жан күйінет деп жақсылықын айтқанға қуанып, бала күнімізден естіп қуанатынбыз. Үлкен сөзге шешен қариялар сөз қылып отқанда. Біз соның енді ұрпақтарымыз ғой. Атығай қарауылға шылар едім. Өзім би, өзім шешен ділмер едім. 25 өтіп кеткен қайта оралса, дүниенің төрт бұрышын бұлғар едім деген өлеңінде бар. Зілқараның 88 деген әнін сонау Атырауға барып, Гурьевқа барып, сол жақтан тауып алып келіп отырмын. Енді бұл нені айтады? Қазақтың өнерінде шекара жоқ. Сол Атыраудан сол 88 деген әнін жазып жатқан кезде бұны қайдан алдыңыз десем, ол кісі айтады, маған Қызылордадан бір ақсақал келіп беріп кетті дейді. Сонда ойласаңыз, осы солтүстікте туған Зілқараның әні сонау бетпақдала арқылы, Ұлытау арқылы, бетпақдала арқылы Қызылордаға өтіп, одан әрі Атырауға барып, одан әрі қайтадан мінекей туған жерге қайтып келіп отыр ғой. Зілқара Байтоқаұлының 10 баласы болған. Олардың арасында елге танымалы Әлібек би мен Мұса Сұлтан. Алдағы уақытта Зілқара шешенің ұрпақтары мазарды қоршап, ескерткіш қойып, кесене тұрғызбақ. Мұнымен қоса Петропавл Жезқазған тас жолының бойында белгі тас орнатуды жоспарлап отыр. Айта кетейік, келешекте Зілқара шешенің зираты сакралды орындардың қатарына енуі мүмкін. Нұрбол Балғабеков, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.